Мынау тауларды біз жерге қазық қылып таққанбыз дейді. Мынау көріп тұрған тауымыздың астында бұдан 10 есе, 10-нан көп есе келетін несі бар астында? Оның қазығы болады, оның тамыры болады таулардың астында. Және мені сол 10 есе, одан көп есе келетін қазығы мен тамыры мен қоса ол жылдар өте, ол бір жайында тұрмайды, жайлап жүріп отырады. Бірақ қазіргі таңда алхамдулиллах оны біз көргеннен кейін бұл бізге бір қарапайым дүние болды. Бірақ осы нәрсе туралы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам хабар берген кезде адамдар аң таң қалды. Тіпті анау уағыз айтылған кезде уағызды тыңдағысы келмей жүректері қысылатын адамдар жайында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға Аллах тағала олар тур тауларға шыққан сайын демі тарылған сияқты демдері тарылып қалады деген сөздерді айтты. Жалпы тау деген нәрсені есеп Құраннан ақтаратын болсаңыз өте көп біраз мағлұматтар жинайсыз. Соның ішіндегі маған ең қызық болған нәрсе мынау таулардың біздер үшін адамзат баласы үшін негізгі атқаратын қызметтерінің ең үлкені ол не? Тауларға қарап Роббана ма халақта хаза батилан субханака фақина азабаннар дей алуымыз ағайындар. Алхамдулиллах мынау біздің бауырымыз Жәнібек бауырымыздың ұйымдастыруымен әрқайсыңыз осы жерде көбіміз Қағбаға барып қайттық қой, көбіміз Қағбаға бардық, бірге барғандарыңыз бар, умраға барғандарыңыз бар, қажылыққа барғандарыңыз бар. Иншалла Құдайдан сұрайық, осы дәл осы жиында болғандарымызбен тағы да бір иншалла Аллах тағала баршамызды баруымызды міне сол Қағбаның алдында тұрып, сол Қағбаға қарап тұрып, е Аллах деп тұрып дұға қылуымызды Аллах тағала баршамызға нәсіп етсін. Мынау жиыннан мақсат ұйымдастырылып жатқан мақсаттардың бірі ең үлкен мақсат бұл не? Ең үлкен мақсат бұл момын мұсылмандардың арасында ұхуаны қалыптастыру. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам Меккеден Мәдинаға көшіп барған кезде ең алғашқы істеген жұмысы ол мешіт соғу болса, яғни діннің негізгі мағлұматтары мен тәлімі мешіттен жайылатын болса, екінші істеген жұмысы не болған? Сахабаларды бір-бірімен бауыр қылу болған. Момын мұсылмандар бір-бірімен қашан бауыр бола алса, момын мұсылмандар қашан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтпақшы, момын мұсылмандар бір адамның денесі секілді, бір жері ауыратын болса, басқа жері қарап тұрмайды деген секілді бола алатын болса, анау момын мұсылман өзін ғана ойлаған кісі емес, өзінің жанындағы момын мұсылманын ойлайтын кісі деген момын мұсылман бола алғанда еді, қазіргі таңда момын мұсылмандардың үстінен кәпірлер күле алмаушы еді. Қазіргі таңда момын мұсылмандардың ауызбіршілік, ынтымақ, берекесі, бірлігі болғанда еді, әлемде біздің үстімізден бізді біреулер басқармаушы еді. Сахабалар кезінде басқарылатын еді, бірақ Аллах тағаланың дініне ілесті, әлемді басқарды. Табиіндер әлемді басқарды. Қашан момын мұсылмандар бір-бірімен ажырады, қашан момын мұсылмандар бір-бірімен айқайласып қырық пышақ болды, әлем оларды басқарды. Бүйтіп айтып отырсақ адамдар айтады ғой, біз кішкентай ғана не істейміз? Жоқ, бұл бүкіл нәрсе кішкентай болып басталады. Мына жерде қазір 100 адам жиналған болсақ, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға пайғамбарлық келгеннен кейін бірнеше жыл бойы бұнша адам жиналмаған исламның төңірегінде. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға пайғамбарлық келгеннен кейін бірнеше жыл бойы исламның төңірегінде бұнша адам жиналмаған. Ең алғаш пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам дінді алып келген кезде алдында тек қана оның жұбайы Хадиша болды. Оның алдында тек қана Абу Бәкір болды. Оның алдында тек қана кішкентай Али ғана болды. Осылай бірнеше жылдар өтті. Тіпті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға дінді ислам дінін қабылдаған Омар радиаллаху анху бірнеше жылдан кейін қабылдағанда мен нешінші болып қабылдадым дейді? 40-шы болып қабылдадым дейді. Бірақ оған неше уақыт өткен? Бірнеше жылдар өтіп кеткен. Яғни біз кішкентаймыз, азғантаймыз, бұдан не істейміз деп айтпайық. Бүкіл нәрсені шешіп беруші Аллах тағала. Сол үшін біздер Аллах тағала Құран-ы Кәрімде тааауану алал бирри ваттақва ва ла тааауану алал исми вал удван дейді. Ей момын мұсылмандар, бір-бірлеріңе жақсылықта, алат тақва, тақвалықта, жақсылықта жәрдем беріңдер, бір-бірлеріңе жамандықта, харам тірлікте жәрдем бермеңдер дейді. Міне сол нәрсені қалыптастыру үшін момын мұсылмандардың арасында иннамал муъминуна ихва, расында момын мұсылмандар бір әкеден, бір шешеден туылған аға іні секілді болады деп айтқанды қалыптастыру үшін. Және де Алла субханаху ва тааля сариу иля магфират мин роббикум ва джаннатин ардуха самавати вал ард дегендегі. Кімге айтады оны? Әлбетте момын мұсылмандарға. Ей момын мұсылмандар, сариу иля магфират мин роббикум, Раббыларың тарапынан сендерге дайындап қойылған Аллах тағаланың рахметіне, Аллах тағаланың кешіріміне және ертең қияметте уиддат лил муттақин болған момын мұсылмандар үшін дайындалған жәннатқа қарай не істеңдер дейді? Сариу
Bir-biriñmen jarısıñdar, jardem beriñdar deydi. Bir-birileriñe jarısıp jardem beriñdar deydi. Fastabiqul hayrat, bir-birileriñe jaqsılıqta jarısıñdar deydi. Bul ayattardı Allah Subhanahu wa Taala qaraytın bolsañız, aytadı ayatta, sen bir özün Allah'a qaray jügür, nime sen bir özün jaqsılıqqa qaray asıq dep aytıp atqan joq. Sari'u ul fa'ilu wazinde turadı. Tağı da endi grammatik etip qalamız go. Al fa'ilu wazindegi närse bir neşe top bolıp istewdi bildiredi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nige jamaatqa çağırdı? Nige jamaatqa Allah subhanahu wa ta'ala bes waqt namazga meşitke bargan kezde qarapayım adam jeke oqığandan 21 neşe ese savap berdi? Nige Allah subhanahu wa ta'ala ar jılı adamdardı qajılıqqa jıynadı? Nige Allah subhanahu wa ta'ala ar Ramazan aylarında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnet yolumen tarawihqa jıynaydı? Nige ar juma günü jumağa musulmandarga baruğa farz kıldı? Nige? Ütkeni olardıñ bär jıynalıp turuu üşin. Olardıñ bär bir-birimen qarap, bir-birimen quşaqtasuu üşin. Olar bir-birimen körbe bawır қалай жағдайда бір-бірінің жағдайларын сұрау үшін неге? Өйткені Аллаһтың рахметіне мұмын мұсылман бір өз бара алмайды. Мұмын мұсылман Аллаһтың рахметіне бір-бірімен қол ұстасып барады. Ертең қияметте Алла субхана ва тааланың алдында мұмын мұсылмандар қараңыз, қараңыз. Шахидтер, шахидтер. Не болмаса ана же осы өмірде қари болған қарилар, не болмаса осы өмірде ана ғалым болған ғалымдар, мешіт, медресе соққан байлар ертең қияметте бір-біріне жәрдем бере алмауы мүмкін. Бірақ кім бір-біріне жәрдем береді? Аллаһ жолында бір-бірімен дос болған жігіттер жәрдем береді. Қараңыз, қанша-қанша сауабы бар, мешіт, медресе соққан, жолдар соққан, шахид болған, ғалым болған, қари болған емес. Ертең қияметте Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi dedi qoy. Ertең қиямет қайымда ана әке өзінің баласынан қашады, бала өзінің әкесінен қашады, ана өзінің бала-шағасынан қашады, күйеу өзінің әйелінен қашады, жолдас балдар бір-бірінен қашады. Барлығы өз басым деп ойлап атқан кезінде, өз басым деп ойлап атқан кезінде бір-бірлеріне жәрдем беретін кім болады? Аллах үшін Аллаһтың дінінде бекем жабысып бір-бірінің қолынан ұстап алып кеттік бауырым жүр, жәннетке қарай бірге қадам басайық дегендер жәрдем береді. Ағайындар, бұл үмметтің басшысы Мұхаммед саллаллаһу алейхи вассаламның алдында қандай жігіттер жиналды? Абу Бакр, Омар, Осман, Али, Билал, Талха, Зайд, я неше-неше жігіттер жиналды. Бірақ ол жігіттердің барлығы осындай жетістікке, осы діннің осы жерге алып келуіне олардың нелері болды? Олардың бір-біріне деген махаббаттары болды, бір-біріне деген ұхуалары болды, бір-біріне деген жәрдемдері болды. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам өзі былай көрсетпеді ме? Момын мұсылмандар мені былай болады деді. Момын мұсылмандар бір-біріне жалғастырып былай болады деді Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам. Және ең жақсы момын мұсылман кім дегенде не деді? Ең жақсы момын мұсылман өзіне қалаған нәрсені өзінің бауырына қалаған момын мұсылман болады деді. Және сонымен бірге ертең қияметте бір-біріне жәрдем беретін кім болды? Ол тағы да сол момын мұсылмандар бір-бірімен Аллаһ үшін дос болған. Міне осы жерде тіпті пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам кім кімді жақсы көрсе не қылсын дейді барып? Мен пәленше сен мен сені Аллаһ үшін жақсы көремін деп барып айтсын дейді. Неге? Өйткені бұл сендердің араларыңда махаббат оятады дейді да. Иншалла біздердің арамызда осындай махаббат оялуы үшін біздердің момын мұсылмандар арамыздағы, яғни шынымен Құран-ı Кәрімде Аллаһ тағалаға мақтаған момын мұсылмандар, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам хадистерінде мақтаған момын мұсылмандар, мынау әлем әлем олардың алдында тұрып мен бұларды біз бұларды аламаймыз дейтін дәрежеге жеткен момын мұсылмандардың қалпын бәлкім біздер шығармыз бастап беретін осы аймақтарда. Аллаһу алам. Аллаһу алам. Сол үшін құрметті ағайындар, иншалла мына жердегі ең келген ең алғашқы мақсаттарымыз Алла разылығы үшін арамыздағы міне осы ұхуаны не қылу, қалыптастыру. Бір-бірімізбен дос болайық, бір-бірімізбен бауыр болайық. Иннамал муъминун ихва, бір-бірімізбен ихва болайық. Бағанағы хадисте айтқандай, біреуіміздің момын мұсылман бір адамның денесі секілді бір жері ауырса екіншісі қарап тұрмайды демекші, сондай бір денеге дене сияқты бір адам бола алсақ, бізге қарап жан-жақтағы момын мұсылмандар да жиналатын болса, болашақта иншалла өте үлкен жұмыстар атқарамыз. Менің бір ұстазым бірде бір оқиға болды да, сол оқиға жайында сұраған кезімізде бір кісінің ол оқиғаға дұрыс емес пікір айтқандығын айттық ол кісіге. Енді ол ұстаз айтты, ол кісінің ойы мынау патологқа ғой дейді да. Оның ойы мынау төбедегі сахф дейді ғой, мынау үйдің төбесі. Сол жерге шейін ғана ойлап тұр ғой ол дейді. Негізі момын мұсылман адам әлемдегі момын мұсылмандар жайында ойлаған кезде үйдің төбесімен ойламау керек ол дейді. Ол биік ойлау керек дейді. Биік ойлау деген не ол? Ол бүкіл әлемдегі момын мұсылмандарды ойлай алу деген нәрсе. Бірақ әлемдегі момын мұсылмандар анау адам момын мұсылмандар қашан ойлайды? Қашан олар бір-бірінде өздерінің арасында бір-бірін ойлай алса. Иншалла сол нәрселерді қалыптастыру үшін және сонымен бірге мынау табиғатқа шығып
Мынау тауларга чыгып, мынау далага чыгып, пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи вассаламның безгә калдырып кеткән сүннәтен, мынау садақа атуы булсын, атка менүе булсын, яне дә мөмин пайгамбарыбыз нидә, мыкты мөмин мусламан, әлсез мөмин мусламаннан Алланың алдында артыгырак дейди гой. Мен сол нәрсәләрне калыптастыру өчен яне бер-беребезне көрип, мен ошы җиргә келип, Аллаһ Тагаланың разылыгы өчен бер яхшы-яхшы бер естеликләр калдыру өчен җыйналып отыр икәнбез. Аллаһ Тагала барчамызны мен сол савапты истәргә җитүебезне нәсип итсен.